Biz ekonomikalık kılmıspen küresemiz, siyasi kılmıspen küresemiz, ruhani kılmıspen kaşan küresemiz. Benimşe en basit kateligimizin biri osu. Қали Сәрсенбай, Алматы Ақшамы газетінің бас редакторы, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, құрмет, парасат ордендерімен марапатталған. Сендерді сағынғанда өнер өмір, тұлға тағдыр, шал мен шындық, абыз аңыз, шер шындық кітаптарының авторы. Адамзат қателігі. Адамзат тарихында сұрапыл соғыстар болды. Тасқындар болды, түрлі. Зілзалалар болды. Десек, соғыстан бөлегі жаңа зілзала тасқындар бұл өзі тәңірден келген табиғаттың өзінің стихиялық көрінісі деп қараған күнде де. Мына Құранда Құранның Шура сүресінің жаңылмасам 30-шы аятында мынадай сөз бар. Бастарына келген бәле жәле қолдарыңмен істегендерің кесірінен дейді. Ол Сихиял көр табиғаттың көрісі тегіне тегін болмайды. Адамның пейіліне, адамзаттың ниетіне береді. Дыңыз ба? Ол қателіктердің бәрі содан болды. Кейбір енді көсемдер бастап, тағы бұл нелер бастап, қолдан жасайды қателіктерді. Мысалы, бір халықтарды жойып жіберу мақсатында. Ол қазірде де жалғасып жатыр мысалы. Иә? Оның жөні бөлек ол қателіктерді. Ал енді сіз қараңыз. Соғыстар. Бұл нағыз енді адамның қолымен жасалған қателіктер. Соғыстар. Адамзат тарихындағы басқа соғыстарды айтпай-ақ қояйық, жегі жиһатсы басқа нелерді соғыстарды айтпай-ақ қояйық, діни соғыстарды айтпай-ақ қояйық, осы күні кешегі екінші жаһан соғысы мынау. Немістер мен Германиямен соғысы алайық. Ал кез келген мына соғысқан адам мысалға Совет одағы мен әділет үшін әділетті орнатамын, мен жеңемін деп соғысады. Кез келгені солай. Ешкім жеңілмейін дейді, солай ғой. Ал енді есіңізде болсын, ол соғыста ешқашан жеңіс болмайды. Соғыста тек қана шығын болады, жеңілістер болады. Ол жеңген адам мен жеңдім деп ойламайды. Ал енді қараңыз, сол соғыс болды дейік. Біз жеңдік, ол кезде Совет одағының құрамында болдық. Бір отан үшін бәріміз қан төктік, ата-бабаларымыз, барлығы қаншама осы қазақтың сол соғыстың зардабын көрмеген отбасы жоқ Қазақстанда. Ал есесіне жеңіс кімдікі? Орыстікі. Солай ғой, жеңген орыс. Қырылған қазақ. Ал енді жарайды, жеңді екенбіз. 70 жыл осы орыстың боданында болдық. Орыстың қарамағында болдық. Ал енді сол жеңістің бір жемісін көрдік пе? Жемісін көрдік пе? Сол жеңіс бізге не берді? Мысалы, қазақты қорлауым деп қорлады ғой. Қазақ ұлты жойылып кетудің сәл алдында қалды. Мысалы. Ал сонда мынау сол жеңістің нәтижесі осы ма? Сонда біз сол үшін соғыстық па? Мысалы. Сондықтан тарихта мұндай әділетсіздіктер көп. Ал енді сол мәшһүр Жүсіп айтады, кезінде айтқан. Діні барда ұлты жоқ, сақалы бар мұрты жоқ. Теке сақал құрма мұрт, ел түбінде осылар жетеді дейді. Ал сол келді ғой енді қазір. Келген жоқ па қазір өмірде? Көріп отырмыз ғой бәрін. Мысалы. Сондықтан мынау бұл жерде айтайын деп отқаным, мына қазіргі діни фанатизм күшейіп кетті. Қазір кез келген адам өзінше дінді ұстанады, өзінше сол діни кәдімгі ақылдарын әлгі немене ақылдарын анау мынауларын айтып отырады. Білдіңіз ба? Шала сауатты, әсіре діншілдік. Мысалы діни фанатизм деген бұл өте жаман нәрсе. Мынау тарихтағы соғыстардың көбісі, қателіктердің барлығы осы діни алауыздық, діни қақтығыстар арқылы жасалған. Оған мысалды сан мыңдап келтіруге болады. Мына күні бүгінге дейінгі ағайындығалық деген еврей мен арабтың арасындағы дау әлі күнге дейін міне келе жатыр, солай ма? Басқасын былай қойғанда. Ал енді сол діни фанатизм мысалы кешегіге дейін, алашқа дейін, алашордаға дейін келді. Алашорданың өзі осыдан сақтанудың жолдарын көп қарастырды. Ахмет Байтұрсынұлы болу керек, осы қошке кемеңгеріп тұра алмандай сөзі бар. Қошке туралы болу керек, мен жаңылмасам.
Бұл кісі бізді татардың діни фанатизмінен құтқарды дейді. Көрдіңіз бе? Ол кезде мынау татардың бір әсері күшті болды ғой бір кездері. Мысалы, осы біздің жаңа Қазақ даласында. Сондықтан бұл діни фанатизммен қай кезде мынау осы өткен мына жалпы адамзаттың тарихында бір қателік дейтін болсақ, осы дінге байланысты. Білдіңіз бе? Дін бұл үлкен мәдениет. Ғылым. Ғылымның атасы Құранда солай айтылады. Е? Ғылымда кәдімгі Құранның өзін 19 жерде айтады. Ақыл Құранда ғылымды мысалы. Көрдіңіз бе? Сондықтан бұл үлкен мәдениет дін деген. Үлкен мәдениет. Біз қазір олай емес. Қазір кішкентай балаға дейін қазір мешіттен шықпайды. Білдіңіз бе? Вот. Құлшылық өтеді. Ал енді сіз қараңыз. Е, ол бала мешітте, ол бала оқу керек қой әуелі. Білдіңіз бе? Ол бала көзін ашу керек әуелі. Білдіңіз бе? Сондықтан мына мешіт пен мектептің арасын айыру керек қазір. Мешіт пен медресе мен мектептің аражығын айыру керек. Қара қателессе қара басына тиеді. Хан қателессе халқына тиеді деген сөз бар. Бұл мына қазақтың даму жолында мысалға талай басшылар болды. Кешегі енді хандық дәуірдегі тақталас кезінен бері қарай алсаңыз да мысалы. Білдіңіз ба? Қателесулер көп болды. Бәрібір әйтеуір қазақ қалды. Осы күнге аман жетті. Ал жалпы мынау қателік дейтін болғанда мынандай. Мына бізде аралас мектеп деген ең қауіпті құбылыс. Бізде аралас мектеп деген. Сосын аралас неке. Мынау аралас неке дегенде мына кезінде бұл да совет үкіметінің мына ұлтты ыдыратудың адастырудың сосын мына өзінің тегінен айырудың бір ойлап тапқан тәсілі болды бұл да интернационалистік семья деген болды мысалы орыс келенесің неміс келенесің басқа деген сияқты білдіңіз ба бұл қазақтың өзінің бір бірінен айыру білдіңіз ба мидай араластырып жіберу саясаты болды. Интернационализм дегенде Ахмет Байтұрсынов бей бауырмалдық деп алған. Значит, бұларда бауырмалдық деген болмайды деген сөз. Білдіңіз ба? Бұл кәдімгі әйтеуір осы өмір сүру, кәдімгі бірге өмір сүру сол үшін ғана. Ал енді бұлардың қазір мына қазақ отбасы өзі күрделі өзгерістерге ұшырады. Мысалы, бір отбасының өзінде бірнеше тіл сұратын адамдар бар. Бірнеше тілде сөйлейтін адамдар бар, солай ғой. Вот. Сондықтан міне бұл совет үкіметінен қалған осы қателік әлі күнге келе жатыр мысалы. Ал енді мына жаңағы аралас мектеп деген бұл таза дүбәра дайындайтын жер, маргиналдар дайындалатын жер бұл. Не әрі емес, не бір емес, не орыс емес, не қазақ емес деген сияқты. Білдіңіз ба? Менімше. Вот. Сондықтан мынау өзі маргиналдар, мына бұлар мынау өзі жалпы маргиналдар, бұлар мынау дүбәрәлер, бұлар мынау рухани қалдықпен өмір сүретіндер. Біз бе? Бұлар да ізден істеген болмайды. Бұлар әр жерден құрап білім жияды. Әр жерден құрап. Сондықтан менімше мына аралас мектептің нәтижесі осы. Білдіңіз бе? Сондықтан менімше ең қауіпті құбылыс. Ал сіз оны айтасыз, қазір тіпті мынау кинолардың өзінде аралас тілде түсірілетін болды ғой. Мысалы бір кино түсірсеңіз, оның ішінде орысша сөйлейді, қазақша сөйлейді, мысалға немше сөйлейді деген сияқты, ұйғырша сөйлейді деген сияқты. Ол қалай сонда бұл? Кино деген бұл әрбір ден соң мысалы сол ұлттың өзінің деңгейін көрсететін нәрсе. Бұл кино ең кәдімгі ұлттың кәдімгі көп насихатын жасайтын. Ұлтты ең көп танымал ететін нәрсе бұл кино. Мысалы, кеше бір қыз жібекті алсаңызшы, мысалы бүкіл қазақ элитаж шабылып түсірді, солай ма? Қандай кино шықты? Ал қазір сондай бір киноға бүкіл қазақ элитаж шабыла ма? Қазір бір адам түсіреді, сосын оны түсінбесең көрерменнің өзі кіне кінәлайды. Ол менің жаңағы көруім, менің қабылдауым, менің түсіруім деп режиссер. Ол кино менімше ол бүкіл халықтық болу керек, түсінікті болу керек. Мысалы.
Ал сиз мына орустарда фильмдер сүрүп атыр го, сон не, не, сон не көрмөйт дейм го. Э? Мисалга, итине дейин, мисалы, орусча сүйлөйдү го. Э? Карап отурсаң ана орустун даласын калай көрсөтөт. Музыкасын калай коёт. Кең байтак Ресей, дала, өзөндөр, көлдөр, таулар, биңиз ба? Кандай ауылдар киносунда көрүнөт, биңиз ба? Ал биздин бир кинодо ошондой картина барбы? Бизде аралас бар. Э, аралас мектеп, аралас неке жаңагы. Сосын жаңагы аралас кино мерки. Ал бұдан кейін сен ол қалай дамиды? Бұдан кейін сен дүбәрі болмағанда қайтесің? Сен кімге қарап өсесің? Мәселе сонда. Бізде мынау экономикалық қылмыспен күресет солай ма? Саяси қылмыспен күресет солай ма? Тіпті сырттан соттау деген бар кәдімгі. Тек жан қиналмайды ешқандай, сыртта соттай салады, сыртта жүрген адамды. Мысалы, ал енді сіз осы уақытқа дейін рухани қылмыспен күрескен адамды көрдіңіз ба? Рухани қылмыс жүріп жатыр қазір. Сіз қараңыз, рухани эпидемия жүріп жатыр. Қазір қаптаған әнші. Қаптаған әнші. Елдің бір әнші қазір. Білдің ба? Ол әнші болайын демейді. Білдіңіз ба? Ол күнкөріс. Қазір тек ақша табатын бір ақ жер бар. Ол той. Білдің ба? Техниканың күшімен қазір кішкентай дауысы бар адамдардың бәрі әнші болып кетті. Бәрі үлкен сахнаға шығып кетті. Қазір аузы бардың барлығы қазір әнші болып кетті қазір. Әндердің бәрі аралас. Қазақ әні деген жоқ қазір. Қазақ әні деген қазір бітті. Қазақтың қазір әні деп түркменнің әуені, өзбектің әуені, ұйғырдың әуені салып айта береді. Сонда менімше ең алдымен осы рухани қылмыспен күресу керек. Дұрыс па? Осыны шешу керек. Осыған тоқтау қою керек. Димаш секілді дарынды адамдарға жол ашу керек. Ондай қазақтар жетерлік бізде бар. Үлкен өнерге жете алмай жүрген үлкен таланттар бар. Мысалы, баяғыда бұлақ көрсең көзін аш дейтін. Мысалы, қазір бұлақтың көзін бітеп тастайды. Сондықтан меніңше бұның бір ақ жолы бар. Жаңағындай үлкен рухани, мәдени, кәдімгі үлкен текке негізделген кең көлемді бағдарлама жасау керек. Баяғыда совет үкіметінің кезінде қалдық принципіменен қалған ақшалар мәдениетке бөлінетін. Анадан мынадан қалған ақшаны ой мынаны мәдениетке бөлейік дейтін. Ал ол кезде де сорлы болған жоқ мәдениет. Ол кезде көзқарас дұрыс еді. Сізге бір мысал айтайын. Соғыс кезінде Черчилльге бюджетті алып кепті. Мемлекеттің бюджетін. Соң жаңа бюджетті қарап отырса Черчилль мәдениет қайда деген ғой. Мәдениет қалпаған. Сөйтсе ана генералдар айтыпты соғыс қой қазір деп. Ай, онда біз не үшін соғыс жүрміз депті. Біз не үшін соғыс жүрміз депті. Мәдениет үшін ғой. Мына сенің рухани санаңды ояту үшін ғой. Сен мына өзіңді өзің ие болу үшін ғой. Иә. Міне, сотта сол көздің өзінде солай, сондай көзқарас болған мәдениетке міне өскен елдерде. Дегіз ба, қырғын соғыстың ішінде. Сондықтан менімше, бұнымен күрестің жолдары осы. Тек тазалау керек. Тазалау керек. Рухани, кәдімгі тазалық жүру керек. Қарап отырсаңыз, мысалы, 30 жыл өтті дейміз ғой енді міне тәуелсіздік алғанымызға. Әрге бармай қояйық берге осы уақыт. 30 жыл уақыт. Аз уақыт емес. Бір адамның ғұмыры. Бір буын өсіп тәрбиеленетін уақыт. Ал енді біз осы 30 жылдың ішінде сондай буын мен тәуелсіздік алдық. Өз қолымыз, өз аузымызға жетті. Өзіміз енді басқаға тәуелді емеспіз деп ойлайтындай сондай бір жағдайға жеттік біз ба біз осы уақыт ішінде. Мысалы. Жалтақтауды қойдық па біз? Отаршылдық санадан құтылдық па? Әлде сол отаршылдық санадан арылудың жолдарын біз қарастырып болдық қарастырдық па? Не істедік? Мысалы осы 30 жылдың ішінде. Біз ба? Мен ойлаймын, біздің мынау
қателігіміз, біздің бұның қателігі осы жылдары кешегі, мысалы, Алашорданың көсемдері, мысалы, Алаш партиясы. Солардың деңгейінде болмаса да, соларға ұқсап тірлік істегеніміз жоқ. Сіз қараңыз, сол Алашорда үкіметі. Не бәрі 73 күн ғана өмір сүрді ме? Мысалы. Ал соның көсемдері қандай етті? Мысалы. Ал солардың әр қайсысы сол әлгі енді сол автономия болғаннан кейін, үкіметті жариялағаннан кейін күресті бастады. Оған дейін де бастаған. Әр қайсысы, әр қайсысы. Мысалы, тіпті қараңыз енді Жүсіпбек Аймауытов психологияда оқулық жазды. Бауыржан Жұмабаев педагогикадан оқулық жазды. Халел Досмахмет медицинадан оқулық жазды. Қаныш Сәтбаев алгебрадан оны оқулық жазды. Тағысын тағы кете береді. Міне. Ал кім? Тіпті мен кейіннен бір мәлімет оқыдым. Мұхтар Әуезов құрылыс материалдар деген кітап жазған. Сол не үшін? Жанталасты. Біз қалып қойдық өйткені. Ұлтты өсіру керек. Ағартушылық жұмыстарын күшейту керек. Соның әр қайсысы кірісті ғой ұлтты тәрбиелеуге. Ана отаршылдықтан соған дейінгі, мына бүкіл сананы билеп тастаған, содан тез шығу үшін бұлар жан тәнімен кірісті. Дейсіз бе? Сол кезде сіз қараңыз, мысалға, мына өзбектерде, жалпы Орталық Азияда, мына жаңа тәжіктерде, басқаларда бірде екілі ғана шықты қайраткерлер. Ал бізде Құдай-ау 30-40 елу енді сұмдық шықты ғой. Және әр қайсы бір-бір тұлға ғой. Сондықтан енді сіз енді біз енді дәл сондай еңбек істемесек те осы 30 жылдың ішінде біз солай жұмыс істеуге тырысуымыз керек еді. Қазір халықтың біз сауатына шайық ондай деңгей жоқ. Халық сауатты, мысалға оқу білімі бар, бәрі бар, бірақ біз мына ұлттық бағытта жұмыс жүргізуіміз керек еді. Мына біздің кейбір буын өкілдері, біздің буын болмаса жалпы жастар кейбіреулер аға деген аурумен ауырған. Аға деген ол ағасына ұқсағысы келеді, ағасын тыңдайды, ағасы сияқты сөйлегісі келеді, мәселені ағасы сияқты шешкісі келеді. Тек аға соны айтқанымен жүреді, тұрады. Ал ол ағасы туралы бірден айтсаң жаны шығып кетеді дейді. Көрдіңіз ба? Міне осындай дерт бар бізде. Сол әлі күнге дейін бар. Мысалы. Бұның негізінде не жатыр? Рушылдық жатыр. Жершілдік жатыр. Мен қазір сол қайтадан гүлденіп бара жатыр ма деп қорқамын. Ал бұндай рушылдық, жершілдік үстемдік алған жерде сіз ол талантты іздеу, талантты тәрбиелеймін деу, оған қол ұшын беремін деу ол жай сөз. Қай буынның болмасын өзінің қолтаңбасы болады. Білдіңіз ба? Қай буынның болмасын өзінің бағыты болады. Білдіңіз ба? Ол әр буынның өзінің ірі өкілдері болады. Ол біздің буында олар жоқ деп айтуға болмайды. Мысалы, әдебиетке де, мәдениетке де, басқа салада да мысалы жүрген ақ жүрек жігіттер көп бар, баршылық. Білдіңіз ба? Оны жаңағы бір жаңағындай дерт жайлады дегенде ол бір ішінара себептерді айтып отырмын мен. Одан ол біз ол барлығымыз сондай бір немен індетпен сондай бір ауыр жайлады деген сөз емес. Білдіңіз ба? Сондықтан ол мәселе кешегі біз мынау алаштан қалған рух, алаштан қалған қасиет соның дамымай қалғандығы. Көрдіңіз ба? Біз соны әркім өз саласында дамыта алмай отыр. Мысалы сіз қараңыз, мына қоғамның бір дамымай алға жылжымай жатқан әркім өзінің ісімен айналыспайды. Білдіңіз ба? Әр жерге тұмсықтыға береді. Көрдіңіз ба? Мысалы мен қаламгермін. Менің пайдам халқыма тигізетін. Мен бір өткір мақала жазсам, кәдімгі ол елдің кәдім қоғамдық пікір туғызса, елге ұнаса, міне менің пайдам сол. Сондықтан әркім өзінің саласында пайда келтіру керек. Қазір кадр мәселесі. Көріп отырсыз ғой. Ал қазір болашақ дейді, анау дейді, мынау дейді, бірдеңемен бәленбай елден алыстап жүріп оқып келген балаларды алыстап жүрген
келетті министр қойады, я басқа қойады. Жауапты қызметтерге қойады. Ай, ол кеше елде безіп жүрген бала. Сосын келеттағы олары шетелдің жаңағы ойбай ол жақта болсын деп, бұл жақта мындай депті, соны тық балайды. Дыңыз ба? Ай, мына ол ана елді ұмытып қалған, ол елді білмейді. Ол елдің ішінде не болып отыр? Бұл қай бағытта бара жатырмыз, орын зерттемейді. Жоқ, ана жақта осындай дейді, келіп тұрады. Міне, осылары адастырып отыр. Мысалы, баяғының жоғарыда басшыларын айтпай қояйық. Баяғының мысалы министрлерінің өзі әрқайсысы бір-бір тұлға еді ғой. Бір-бір тұлға тұғын. Дұңыз ба, ел сөзін тыңдайтын мысалға. Ол сөйлеп атса, ел кәдімгі бас изеп отыратын. Қазіргідей қарсылық болмайтын. Қазіргідей көшеге шығып, митингіге шығып, ананы құрт, мынаны құрт деген әңгіме айтылмайтын. Неге? Өйткені оның ісінде де сөзінде де салмақ бар еді. Дұңыз ба? Сондықтан менімше ең басты қазіргі мына біздің буында, енді демей қояйық, біздің буыннан кейінгі буындар ғой енді қазіргі қызметке келіп жатқандар. Осы кадр мәселесінде көп қателіктер бар. Кадр шешет бәрін рас. Ол ұлтжанды кадр болу керек. Дыңыз ба? Әлгі тілді білмейтін басшы жазадан басқаны білмейді дейді аймауытып. Орысша оқыған бала, орыс тілімен өскен бала ешқашан ұлтқа жанашмайды дейді. Ал одан кейін аймауыттың тағы бір сөзі бар. Мәдениет дегеніміз өз ұлтыңды өліп өшіп сүю дейді. Дыңыз ба? Сондықтан мынау рухани дамуға, руханиятқа осыған көңіл бөлмей, бұл елде өсіп өніп деген болмайды. Қазіргі рухани қылмыспен күресті күшейту керек. Қазір. Дыңыз ба? Рухани деген сөздің өзі менің өзім түсінігімде рух ұят деген сөз. Руханият деген. Мен солай түсінемін. Руханият бар жерде ұят бар, ұят бар жерде руханият бар. Дыңыз ба? Бұл екеуінің бірлік, екеуі бірлікте қараса, бұл ел өседі. Ол ана экономиканың саясатының барлығы ол екінші планда өзінен өзі өсе беретін, жүре беретін нәрсе. Білдіңіз ба? Мына саясат мемлекеттің мүддесін көздейді. Ал өнер мәдениет бұл ұлттың мүддесін көздейді. Сондықтан осы екеуін шатыстырмау керек. Ал сол ұлттың мүддесі көзделген жерде ұлттың ұпайы түгенделе береді. Менің түсінігімде қателікті түзеудің бірақ жолы бар. Енді кемшіліктің деп айтайықшы енді. Түзеудің бірақ жолы ол еңбек ету. Мына таза шынайы елге болсын деп еңбек еткен адам, еңбек еткен өзінің қателіктерін жойып отырады. Кемшіліктерін жойып отырады. Шерағаң айтатын деп біздің ол ұстазымыз. Ең алдымен елге тигізер пайдаңды ойла. Өз пайдаң соның ішінде деп. Дұрыс қой. Ең алдымен елге пайдаң тисе өзіңде жаман болмайсың деген ғой. Құдайға шүкір абыройың болады деген сөз ғой. Сондықтан менімше абырой Алланың қасында дейді ғой. Оған жетуі бар, жетпеуі бар. Сондықтан менімше ол менің де бір басымда қателік жетеді. Бірақ бұл қателігім менің ұлтқа зияны жоқ қателік. Өзім жеке басымда қателік деп есептеймін. Ол ұсақ түйек қателіктер өмірде кететін. Ол әркімнің басында болады. Ал ең бастысы ұлттық мәселеде қателескім жоқ. Елдік мәселеде қателескеніміз жоқ. Әр кезде айтатын ойымызды айтып жүрміз. Мысалы, мынандай бір түсінік бар. Мысалы, осы кейбір газеттерді биліктің басылым дейді. Ол не жазады дейсің деп ойлайды. Мысалы. Бұл негізінде мәдениетті адам, оқыған адам олай сөйлемейді, зиялы адам. Жаңағы ол негізі оқымайтын адамдардың айтатын сөз. Оқымайтын адам ол қай кезде де оқымайды. Ол айта береді. Біреу не айтса, соған бас изеп, солай екен ғой дейді. Ал енді сол биліктің басылымында да айтатын сөзімізді айтып отырмыз. Ұлтқа қажетті сөзді. Мысалы. Айтуға болады ғой. Қабын тауып, қисынын тауып, айтуға болады ғой. Оны түсінетін азаматтар бар. Сондықтан мына газеттің жалпы баспасөздің міндеті оның бәрі түсінікті ғой. Қазір баспасөзді бір айтқаным бар. Менің мына қазіргі баспасөзі мынау кейбір баспасөз жаңа бөспе сөзге айналды деген.
Ондай да бар, ондай да бар. Бірақ менің түсінігімде мына елді ұшпаққа шығаратын, елдің рухын көтеретін басшы ол рухани тұлға болу керек. Рухани тұлға. Мына Қадырдың сөзі бар. Я, рухы биік кісі, ұлттың үйіткісі деген. Рухани биік кісі, ұлттың үйіткісі деген. Шын мәнінде рухани тұлға болу керек. Ол әкім, я болмаса басқа шенеуніктер, ол тек қана саяси тұлға емес ол. Ол ең алдымен рухани тұлға болу керек. Әрине, ол енді саяси тұлға ретінде қабылдайды, басқа-басқа, бірақ ол рухани тұлға болу керек, халыққа жақын болу үшін. Иә? Осы елдің сөзін сөйлеу үшін, осы елді биікке көтеремін дейтін адам болса, осы елге бір пайдам тием дейтін адам болса, ол ең алдымен рухани тұлға болу керек. Рухани тұлғаның ел басқаруы, ол екі есе бақыт.